Салам алейкум, қазақтар. Біз Алания портқа келдік. Міне, мына сіздерге мына қалай мына қалай кемені безіндіреді түріктері, қарасаңыз, мына пираты, пираты. Ол қалай дейді, Джек Торғай ғой, Торғай, Джек Торғай шақырып жатыр ғой мына. Міне, қараңыздар, қалай өздері мына түріктер мынандай өз туристерге, мына туристерді осы шақырып жатыр ғой, тартып жатыр ғой. Міне, қараңыздар, бізде де солай жасауымыз керек сондай. Міне, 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 себебі мұнай барлықтан бітіп қалады ғой, туристер ешқашан бітпейді, бітпейді. Міне, ана жоғарыда қараңыздар, мына қамалы тауда, тауда, мына көріп тұрсыздар ма? Аха. Міне, өзім біз кеменің безендіреді ғой мына түріктер. Қарап тұрмыз, мына қанша туристері бар, қыдырып жатыр. Мына кафе бар, кафе. Мына өзімізді Қазақстанда осылай жасамаймыз ба, не? Өзімізді тартуымыз керек. Міне, қараңыздар, әртүрлі мына Си Анжел деген. А. Туризм бізде дамытуымыз керек біз. Міне, Викинг, Зеус, қалғандары, мына қарап тұрмыз ба? Өз туристерді шақыруға, мына тартуға, жасауға, түріктер бауырлас мына халық, мына біледі ғой өздері қалай жұмыс жасау керек. Бізде де жасамаймыз ба, не? Кемені мына сосын кемені мына бізде тауларымыз бар әртүрлі, ежелгі мынандай орындар бар ежелгі. Біздің қазақ тарихымызды өте мына ежелгі, өте. Қараңыз, туристер қыдырып жатыр ғой, туристер. Мына ана Зевс па, не? Джек Торғай, Джек Торғай, қарасаңыздар, мына ол бәрі туристер үшін ғой тартуға. Туристер бітпейді ғой, жүре береді, жүре береді. Нептун, Пиратес, Алания. Мына. Міне. Викинг, Викинг мына. Мына Зевс, Зевс па? Кім ол? Кім біледі ол? Дәу мына Викинг. Дилара. Мінекей. Мінекей. Тырысады ғой бір бауырласқа. Оларды үйретуіміз керек. Туризм дамытуымыз керек ол Қазақстанда. Қазақстанда мына өзімізді мына еркек кім ол? Аквамен ба? Сондай. Сол Гранд Тройс. Кім біледі оны? Мына не, кім еркек мына? Мына мына тұр, тұр, туристер шақырады қалай? Akşam gezinti var mı? Ой, ол дәу көп, көп қой мынандай кемелер, кемелер, кеменелер. Мына қараңыздар, әртүрлі, қалай болса. Атауда хан алып тұр ғой. Екенісі, екенісі. Көріп тұрсыздар ма? Қас көрсетейін. Міне, міне, жігіттер. Міне, туристерге жасайды да. Ыңғайлы, мына демалып келеді. Бірақ бізде мына, менің ойымша, мына не жасамауымыз керек. Бізде мынандай әртүрлі, мынандай бұзық, мынандай жезөкше әйелдермен ол керек жоқ. Біз мұсылманбыз қой. Эмиратқа, Түркия сияқты жасауымыз керек. Міне, міне. Ана мешіт, мешіт. Бекінісі, мына бекінісі.